Бисмилляхиррахманиррахим. Ассалому алейкум аға. Армысыздар, көрермен жамағат. Ассалому алейкум, құрметті көрермен. Бүгін аға талдайтын біздің тақырыбымыз Қарағандыда болып жатқан оқиға. Енді қарасаңыз, интернетте көп айқай болып жатыр, қазақтар көтеріліп жатыр. Осы туралы бір айтып кетсеңіз аға. Енді қандай елімізде болып жатқан, мейлі қандай жаманды жақсы оқиғалардың бәрі біздің осы күнделікті мынау халықтың өміріне рухани мынау өзінің қозғалысына байланысты пайда болады да. Бұл Қарағандыда болып жатқан жағдайды қазір енді бір жағынан қарасаң, о, бұл керемет ұлтшылдық, армян ұлты неге қазақты өлтіру керек деген сияқты, біз жердің егесіміз деп осындай талап қойып, оған көбірек пікір білдіріп жатыр. Осылай болу керек. Біз енді осылай дұрыс деп жатқандары да бар. Осылай біз қалайда біз осы ел беріп тұрған мәжбүр керек. Біз өйстіп тәрбиелейміз деп жатыр да. Енді оны ешқандай қанша не болғанмен бір жақсы ешқандай қан төксіз әйтеуір бір бітім шарт қоюменен аяқталды. Бұл деген бұл енді біздің бір үлкен бір рухани жеңісіміз деп кезінде мынау желтоқсанның кезінде бір көтеріліс болды да, ол шектен шыққан төзім ғой. Арқаның төбелеспенен бірін бірін сабауменен сонымен біз оны бұл егемендікті осылай алдық деп жатыр да, бірақ ол онан кейін 5 жылдан кейін өзіне өзі егемендік Құдайдың берген. Құдай берген егемендік. Біз енді көрдіңіз ба бір қандай жағдаймыз, біз өзіміз бірдемені қазір қазақ халқы соны осылай деп ойласақ болды, соны қатып қаламыз да. Болды, өзімдікі дұрыс деген мына іштегі бір тұрған бір қырсықтық, іштегі тұрған бір кесірлік міне осылай айтылды, бітті мына желтоқсан деген. Соны анау көтерілгеннен сонан барып сосын мына бәрі орыстар қорқып кетті, 5 жылдан кейін бере салды деген ұғым туады да. Бірақ не нәрседе, ертең біздің артымызда ұрпағымыз келе жатыр. Қоғам өзгереді, заман өзгереді, бұндай болып тұра бермейді. Сонда осы біздің әр ісімізге болашақта біздің ұрпақтарымыз баға береді да, кімнің кіл болған. Сондықтан күні бұрын сол болашақтағы ұрпақтарымыз бізде тарихта бір масқараламау үшін біз осындай бір тарихи оқиғаларға рухани тұрда, яғни біз өзіміздің білімімізбен, яғни балашып емес, бұл жерде бүкіл фейсбукта бәріде балашып жатыр да. Қазақтың тағдыры осыдан бір өзгеріп кетеді деген, осылардың бәрі балашу да. Біз Құдайдың түсіргеніменен, біздің дін шариғатымызбенен, ата дәстүрімізбенен біз өзімізге тағдырымызға, ұлттық тағдырымызға лайықты баға беруіміз керек. Бұл жерде баға қандай болып тұр енді? Мен алдында біразына жаздым. Бұл енді тұрған Қарағандыдағы тұрған бұл жағынан біздің қазақ халқының өзінің рухани осы жындылығын көрсетуі. Міне өз, біз жындымыз. Себебі неге? Ана баланың тағдыры ол солай жазылған шығар. Егер ол баланың тағдыры, егер де ол ресторанға бармаса, ойын сауыққа бармаса, ол өзінің керекті өзіне амалмен айналысатын болса, ол бала аман қалады. Егер де ол сол андайға келетін болса, ол сондай бір ажал күтіп тұр да. Мінекей адам осылай болады да, адам өз алдына салып қойды. Оның ажалы армяннан бола ма, шешеннен бола ма, я болмаса состан ұлан өле ме, ол балаға ажал келіп тұр да. Мінекей ол ажалды қайтару жоқ. Егер де Алла тағала оның ажалын қаламаса, оған болмаса, ол ғана соғыстың кезінде аман келіп жатыр да. Соғыстың кезінде қанша атамыз оқтың оттың осына аман келді ғой. Осындай бұл мұны әке шешеден басталып келген бұл тағдырмен байланысты. Бұл бір деп қойыңыз. Екіншіден бұл жерде тағы мынандай енді осындай дұрыс халық шықты, жиналды, жанашырлық болған шығар, ұлттық болған шығар. Біздегі біз осындай кәні армяндарға сендерің мынауың дұрыс емес қысым көрсету арқылы осындай бір ел билікке бір осындай өзіміздің бар екеніміз білек күшімізді көрсету арқылы жастарды шығарып біз енді бір жеңіске жеттік, бір осындай өзіміздің ұлттық құндылығымызды көрсетті. Бұл біздің ұлттық құндылық емес. Бұл жерде не болып тұр? Бұл егер тарихын терең үңілсек, біз орыспенен байланысымыз, мейлі армяндар келсін, арамызға шешендер келген, оларды қазақтың қонақжайлығымен біз қабылдап, осындай біздің көңіліміздің дархан болғаны, біз әлемде тұрған әр адамда әлемдік бір нәсілдік белгі бар. Неге? Қазақ халқының, қазағымыздың көбісінің Қытайда жүргені, Түркияда жүргені, Иранда жүргені, мына Моңғолда жүргені орналасқанның өзінде, тіптен Американың өзінде де қазақтар, осылардың бәрі неге? Біз осы арқылы бәзір бір бірімен қатынаспасақ та қазақ ұлтына бір нәсілдік мына енді сүзгі арадағы келіп жатыр мінекей. Осы арқылы еніп келе жатыр да, осылардың бәрі айналып келгенде өзінің туған жер отаны қазақтың номадтық тегіне
қызмет ету керек. Біз осылай бір-бірімізді тез жалғанамыз. Бұл жерде біз егерде ұлттың осы жеріміздің өкілі болатын болсақ, біз осы жердің аға ұлт болып, біз үйретуші ұстаз болуымыз керек та. Сол армяндарға, біз еріміздегі орыстарға, мені басқа ұлттарға, біз қандай құндылығымызбен үйретуші болалық та, мінекей. Сондай олар бізге мына қазақ деген осындай бір ұлт деп бізге тағзым ететіндей соны көрсете алдық па? Жоқ қой. Біздің заңымызда да жоқ. Біздің ата енді сол қазіргі осы ашуланып, осының бәрін армянды құртса бәрін жақсы болады дегендер, сол кеше мынау біздің парламентіміз неге тыйым салып шығарды жаулыққа. Яғни сен біздің жанымыз қырқуға, ұлттық ділдік біздің жемімізді үзуге шешім шығарды. Кім соған қайта қолдады да, дұрыс болды деп. Кеше тәжіктердің ғана балдарын жылатып тұрып, осында жағдай болып, ауылда жылатып тұрып, орамалдарын шешкіріп, ғана үлкен кісіге дейінің ғанда, сөгізде неге жалғаспады, жақтаспады. Сөгізде біздің ұлттық, аға ұлттық біздің жанашырымыз қайда қалды мінекей. Бұл жерде құдайлық біздің, тіптен біздің жасай алмағанымыз, тәжік ұлттар жасап тұрды да мінекей. Біз балдарымызды, қыздарымызды таза ұстаймыз деп. Соның бәрін орамалын шешіп, біз соған мақтандық мінекей. Сөйтіп отырып, енді қазір біздің қазір көшеміз, қыздарымыз көшеде туып кетіп жатыр. Жанамыз азып жатыр, жылына миллионнан астам жандар өліп жатыр, өмірге келмей жатыр. Бұған біз ешқандай селт етпейміз. Қаншама құдайдан біз хабар келіп жатыр, біз жауап түсіп жатыр, осыған біз селт етпейміз. Біз оған тіптен қарата бір сондай бола беретін сияқты мінекей. Енді осы қаңтардан бастап, кезінде біз масқапшы болды, басқа болды, ана білімді қалды, ана жастарды үлкендердің жағасын алдырып қойдық. Соны лағынетке байлап қойдық та, енді сол қазір 40-қа толған балалардың көбісі ажал құшатын болады да соң. Ажалдың үкімі түсті. Оны кім аман қалады, кім? Оны күні бірін айтып еді, мені қарғап жатыр да. Бұны неге айтасың деп мінекей. Сонда сөйтіп отырып, біз осындай қазақпыз деп немізбен мақтанамыз да. Ал енді армияның анафтин аптабаз басқарған шығарып саса, ал оны не болады? Орны басқа біреу кет. Онан не өзгер? Неміз өзгереді онан? Түк те өзгермейді. Ал мақұл оның бәрін тендерден алып тастады, ресторан жауып тастады. Онан не өзгереді? Біздің рухани тұрда, сонан біз жанымыз жетіліп, біз рухани бір дам кете аламыз ба? Босын бәрі құр әшейін бір жалғандық. Бұл не деген? Бұл жерде керісінше араздық туады. Қанша дегенмен де ана жақта отырған армян деген ел бар. Осы қолда қарап отыр. Бүкіл әлем қарап отыр. Қазақ елінде осындай ұлтараздық осындай үлкен ұлтараздық осындай көтеріліс болады ғой, олар кәдімгі жариялап жатыр. Біздің қазақтың абырой беделін түсіріп жатыр да айналып келгенде. Әлем тұрғысында біздің қазақтың абырой беделін өзім түсірем. Бұл жерден әбілістің жобасы тұр да. Біз қалайда енді ертең ана ұйғыр мынандай болды деп ұйғырмен төбелесуіміз керек. Шешендің болса сонда біздің енді егерде сол ұйғырдың я шешенің еркін қазақ өлтіріп кетсе, оған үндемейміз, о жақсы жарай болды деп. Бұлдың сонда біз құдайлығымыз, сонда абайымыз қайда, біздің әулиемелеріміз қайда? Қазақ халқы өзінің ұлттық жоғарғы деңгейін көрсете білген. Кез келген ұлтты сіңіріп қазаққа жіберген да, кірме дейді ғой. Бұрын келген, қазір біздің арамызда жоңғар да жүр, қалмақ та жүр, бәрі жүр. Бәрі қазаққа айналып кеткен да. Осылай болу керек. Ертең біз ата салт дәстүрімізді мықты ұстайтын болсақ, сол армяндар қазақ болып отырса керек та, осы жердегі. Бізде басқа ұлттардың бәрі мына орыстардың өзі қазақ халқына кесіп өтпес еді да. Егер де біздің ата заңымыз осы біздің ар ұятымыз болатын болса, Құдай бізді қорғар еді да, Қытай біздің алдымызда тағзым қылар еді да, миллиардтаған Құдай. Бірақ соны болдырмау үшін мінекей, осыны біз жоғалту үшін біз осындай ана бүліктерді біз қолдан ұйымдастырып жатырмыз. Жастар не біледі ана жерде? Олар үшін бәрібір ол. Ана жерде кішкентай сәл бір қателік болған кезде қабыл үлкен қантөгіс болып кетер еді да. Сонда қаншама жастарды біз қолдан байлап, осындай біздің жындылығымызға байлап, біз оны талдырдан бүлдіруге сәлік қалып тұрды да. Қайта аман есен ешқандай бір төбелессіз, айқашусыз оны жаба білді. Бұл да мүмкін енді оны елбіліктен қайта елбілік болсаған, соған айқай шу болмауға жәрдем берді мінекей. Бірақ бұл халықтың ішіндегі тұрған мінекей асуыздан, сырттан, міне іштен біз түртіп, халық не бадымыз, шамалды не болса, анау қазақ неге арбиді реттейді. Анау армян неге бұландай болып жатыр, міне қазақ неге
осы барлық байлық мұнайдың үстінде отырған кезде қазақ неге жұмыс істемей шырт көріп отырмайды? Біздің идеалымыз араб болып тұр да. Аралдар, арабтар түк жұмыс істемейді. Мұнайды сатып, тек намаз оқып жүр деген. Міне, бұдан не біз қайта тұқымды аздырамыз. Біздің қазір малдық қуатымыз көбейіп кетті де, сол мал қуатымыз, еттерімізді ауыртып, соны жұмсау деген жоқ, біздің бар тілемсекке айналдық біз қазақ халқы мінекей. Құдай беріп жатыр. Мен ауылға барған кезде інім айтады да, мына ел билік бізді аздыр дейді. Несің? Әрбір күріштің гектарына дотация беріп жатыр, әрбір малыңа дотация беріп жатыр, қазір халықтың жұмыс істеуге жоқ дейді. Қол қазалып түседі дейді. Бере берсе, бере берсе дейді. Сондай пиғылға түсіп кеттік дейді да. Міне бұл біздің қазіргі жеткен жеріміз. Бұдан енді қазір енді біз оны бұдан қазақ қолты мына рухани күшейді емес, бұл қайта мынау деген жындылықпенен жеңуге болады екен ашуыңызға. Енді бұны көбейе береді, көбейе береді, арта береді. Жындық көбейе. Жындылық көбейе береді. Енді бұның ар жағында ертең мінекей біз терроризмде бүкіл бәр нәрсені енді осыдан келіп ана дінде жүргендер олай да айтады, бізді көтеріп тастасам жеңуге болады екен ғой дейді. Тастар ғой онда, ақыл жоқ, ақыл толмаған. Ертең олар қолына қару алуы мүмкін да. Міне бұны біз несіне осы ел билікпенен білімді қауымның саясаты қазақ халқының дәстүрін жоғалтуын абай шәкәрін үзіп әр жерден білім жинап алып біз ғылымды боламыздың мінекей нәтижесі енді осылай көріне бастады. Біз осымен үлкен бір бүліншілікке ұшырап бір біріміз қырып бір зұлымдыққа түсеміз, немесе бұл жерде қазір ел билеушілер, білімді қауымдар, мына ақсақал үлкендегендер есін жинайтын уақыт болды. Біз керінше біз мына рухани эволюцияны бастауымыз керек та. Ата заңыз орнына келу керек. Бізге мінекей мына жастарға осы өзін мынандай ғұлама болғысы келетін, әулие болғысы келетін, жетілгенсін, ол жастарға тән қасиет қой. Соған біз үлгісін көрсетуіміз керек та. Олар кімге еліктейді қазір? Қазір дүние тапқыштарға еліктейді та. Ал енді дінгенесің анау тұрған түк істемейді, мына шетелден оқып келді да шырт шырт түкіріп жұртқа ақылып отырмын, анда имам болсам дейді, садақа алып жүріп, құран оқып жүріп жұрттың бәрі мені төрге шығарып қойса дейді да. Мінекей осы біздің өзің қолдан жасап жатқан біздің қазіргі мынау жасанды сана, жасанды интеллект, жасанды мына рухани мына жетістік дегеніміз осы. Мінекей жасанды ұлтшылық енді міне пайда болды да. Бұл ұлтшылық емес. Ұлтшылық деген елдікпен ғана қалыптасады. Біздің елдігіміз, қыздарымыз осындай артын ашып, бәрі төсін ашып, бәрі арты бір көп осындай шашын жайып жүрген кезде онан ешқашанда жан болмайды, онан дұрыс ұрпақ туылмайды. Бұдан да төмен ұрпақтар туыла береді. Жақсы. Яғни аға, біздің Қазақстанда 130 ба әртүрлі ұлт бар. Иә. Соның жаңа бейбітшілік өмір сүріп жүрген арқасы ол деген қазақтың менталитеті, қазақтың жаңағы салт дәстүріне байланысты, біздің өзіміз нәсіліне байланысты, соның арқасында ғой бейбітшілік өмір сүріп жатқан. Бұның астында артында тұрған енді қазір айтсам бір ертек айтып жүрген сияқтымын да, бұның артында тұрған жасырын Құдайдың рухани жобасы бар да. Мысалы кезі сол 130 ұлт толтырған 130 түрлі ол қуаттың жиілігі. Нәсілдік ол белгі. Және ол қандай ол? Ол қазақтың жеріндегі жермен тамақ жеп, ол отырған анау армения емес армян. Мына қазіргі мына қазақтың жеріндегі армяндар менен ана армения тұрған армяндар бөлек. Қазақтың жерінде орыс пенен онда айтып жатыр. Анау немісі де бар, бәрі де. Ол бізге бейімделген нәсіл. Яғни мына сен мына қалған тамақты егер де со қалдымен мына ол тәттіні соны сен жумай дәнеңетпей жей салсаң не болады? Пісірмей. Енді өзің сол қандай тағам болсын өзің ұлттық тәсілменен пісірмесең, етті қазақша өзің тәсілмен асуы керек, сөйтіп дайындамасаң не болады? Біз бәрі нәсілдіміз өзгереді да. Міне сондықтан бұл нәсіл дегеннің өзі сол анау тұрған қылық бейімделген. Нәсілмен бірге адамның қылығы кіреді, неше түрлі нәрсе кіреді. Сондықтан қазір бізге сондай мына өзіміз жеріміздегі ұлттарды қадірлей білсек біз әлемді қадірлеген боламыз. Біз әлемге қуатты осы сол ұлттарға біз қоса берсек қазақ, біз әлемге қуат қосқан боламыз. Бұл жердегі болашақтың біз номадтық, бізде мына тектің сипаты тұр. Енді номад деген тек қандай ол нәсіл? Қазақ номадтегі әлемді алты рет жаулап алған.
соның 26 қаланың белгісі мына есіктен табылған күміс белгіде тұр. Анау тұрған Америкадағы әл құпиясы ашылмаған бүкіл белгілердің бәрі сол кезінде біздің намат бабаларымыздың қалдырған нәрсесі. Әлемде қазір мынау тұрған отырар кітап осының бәрі біз намат бабаларымыздың нәрсесі. Қазір қарап отырсаң мынау Шыңғысхан бабамыздан намат, Ақсақ Темірден намат, намат осы біз наматтық нәрсен бұрын әлемге біз жайғанбыз сол наматтық тектен негізгі осы әлемді билейтін билеушілер де бәрі ғалымдар да ғұламалар да бәрі наматтан тарайды да. Енді ол бірақ енді ол бейнеленді басқа ұлтқа айналды қазір. Айналып келгенде менделеевің бар басқаның бәрі тегін жеттеген кезде түбінде ол асылады ол намат болып шығады да. Алла тағала ғылымды наматқа берген. Енді сол наматтық текті біз бейімдеп мына қазақтың ішінен қайтып өсіруіміз керек. Ол қазақтың ішінен өсірген кезде біз енді әлеммен жалғануымыз керек. Яғни біз қай ол әлемнің қай ұлтынан да жоғары тұруымыз керек та рухани түрде. Ол жоғары тұру үшін не істеу керек? Сол ұлттық нәсілін біз қорыта білуіміз керек та. Қытай ма қара нәсіл? Ол қара нәсілді біз енді Қытайда емес, біз оны мына өзіміздің бір жағына Иран, Пакистан солар арқылы аламыз. Олар да қара нәсіл ғой. Біз Қытайдан қара нәсілді алуға болмайды. Егер де біз Қытайдан қара нәсіл аламыз ба, сол Қытай елінде тұрған қазақтарымызды солар арқылы жалғанып алуымыз керек. Әйтпесе біздің тегіміз қазір мынау латын таңбасы мен анау дейін бәрін әкеп тамағын әкеп отыр, біздің тегіміз ол мына өзіміздің мына қазығымыздан ажыраймыз. Қазіргі бүкіл ел биліктің білімді қауым саясаты қазақты қазығынан ажырату болып отыр да міне. Түп қазықтан, наматтықтан ажырату. Міне осындай бізде рухани соғыс жүріп жатыр. Сол деген иблистің саясаты ғой. Иблистің жобасы ғой енді. Иблистің жобасын атқарудың енді осы қалай да қазақтың көңілін, пиғылын дүниеге қарай бұрып, біздің рухани құндылықтарымыздың бәрі ана өзге ұлттан басым, үстем сен жердің егесісің, сен түкіріп тұрып жүруіңе болады. Аналарға ол болмайды. Олар құл болу деген сондай мінекей қазір осындай саясат басталды мінекей. Бұл басын қашаннан да бар. Олар неге өлтіреді? Олар неге қазақты өлтіреді деген? Ай айналайын, оның сенің балаңа Құдай ертең өзі қарасаң сол ешқандай ұлт өлтірмей-ақ, сен онан да көп қырылып жатсың ғой. Ал қарашы зираттарға. Қайтыс болған бала, жаңағы төбелесі қайтыс болған бала, бұл деген орысша айтқанда оның последствиесі ғой. Себебі деген себебі арғы жақта тұр. Тереңде тұр бұның. Себебін айтып кетсеңіз. Бұның себебі осы ана баланың әкешесінде сондай тағдыр тұр. Егер де ол бала ата дәстүрмен жүрмесе, ол балада тұрған қасиет қой, ол бала мынау арамнан, андай арақтан аулақ жүрмесе, оған ажал болады. Ал егер де онан аулақ жүрсе, ол ұзақ өмір сүреді. Мінекей болады. Енді ол бала барды да сол арамның ортасына барды ғой, мінекей. Сонымен айналысты. Мінекей. Сондықтан оған ажал келді. Ондай таңғалатын ештеңе жоқ. Ол таңғалатын ештеңе жоқ оның сол. Ол қазақ барады, қазақта да өлтіреді керек. Ертең ол бала ол жерде армян болмай қалса, басқа біреу болады. Я болмаса әйтеуір бір қазақ болса, бір соған ерексетті, бәрі сол жазым болады мінекей. Оны сол керісінше әке шешесінің де күнін ескертті. Бірақ біз енді қазір аян түс дегеннің бәрін мынау садақа беріп осының бетін қайтару дегенді біз қолдан осыны жойдық. Мына Мұхаммед пайғамбарымыздың айтқан бір өсиеті хадисі бар да, сонда айтқан екен, егер де дейді ақыреттен енді Алла тағала мен екі өлтіріп екі тірттім, осыдан шығар жол бар ма дейсің дегенде, сонда сен не істейсің дегенде, мен сонда ал ерді қайта тірілетін болсам садақа беруші болар едім деген. Ана ең бірінші қазақ халқы біз жомарт халықпыз, біз садақа беруші халық болдық әлемдегі, біз мейірімді халықпыз, біз қонағымызға ең мына жауымызды төрге шыққан жауымызды төрге шыққан қонақ деп қадірлеп біз өлтіруге қимаған бермеген халықпыз мінекей. Міне біз сондығымыздан қазір қазақ болып Алла тағала осыншама жерді байлықты беріп отыр, бірақ біз сол жер байлықтың егесін қалыптастыруға керінше біз соны өзіміз жоғалуға біз сондай саясат ұстанып отырмыз. Яғни ағам, бұл жерде деген біздер дәстүр сал дәстүрді сақтамағандықтан болып тұр ғой негізі. Әрине енді қара, осындай жағдай енді әр нәрсе бір сөзің пәтуа алу болсын, осын болсын. Мен мысалы бір бала ашып отқан жоқпын да. Егер де мен тек қана білімге сүйенсем, онда мен бала ашқан боламын да. Мен бір болашақтың халқын болашағын болжап, басқаны айтып, мысалы ол бала ашушы масқабшы имамдар, діншілер. Олар не істейді? Сендер намаз оқысаңдар, біз жәннаттық боласыңдар дейді. Болды. Баласы үші мінекей біздің елбасымыздан бастап бәрі баласы. Сендер үш тілмен ғылымды боласыңдар. Мынандай пәлен қоғасы біз керең 30 елмен біз осындай қатар болсақ, біз бақытты өмір сүреміз. Мәңгілік осындай. Осының бәрі баласы ғой. Баласы үші қазір ақыншы жылдың саны.
Ал енді Құдайдың берген хабарыменен, соны өзің амалменен, тәжірибемен өткізген ол балашы емес. Ол өмірлік тәжірибе. Мен өз басым сол өмірлік тәжірибені өтіп келе жатырмын. Менім біздің тұқымымызда да інім қайтыс болды, қарындасым қайтыс болды, алдында осында азып-тозып, енді әйелімнің егер де жан қарайтын болса, қаншама ұлдан бір ақ ұл қалған да қазір. Оның өзінде де ұл жоқ мінекей. Ол тоз біткенде ол не? Ол тағдырдағы карма, енді ол келіп мен балдарыма ауысуым керек. Яғни енді мен балдарым біреуі судан кетемі мүмкін, біреуі мынау от апатынан, я болмаса біреуін сондай армиям пышақтап кетуім, сондайға өйткені оның жоғалуға арналған тұқымбыз да, жоғалуға ауым. Мен осыны жасым 40-тан асқаннан кейін 50-ге жақындағанда сездім міне. Сосын Алла тағаланы тіледім. Ей Рабым, Алла тағала, маған менің кемшілігім кедейшілігім болса екен дедім. Мен өзім сұрадым, кемшілігім кедейшілігім, маған осы тегімді тұқымды түзеуге Алла тағала маған соған мүмкіндік берді. Міне қазір осының бәрінен Алла тағаланың хабар алдым ғой. Балдарым аман, немерелерім өсіп жатыр тағдырын. Бірақ тағы да айттым міне балама. Балдарым айтты, папа сен осы әке мынау істеп жүрген дұрыс емес деді да мынау. Ана қызым бар, ертең ол мына органды істейді, бәрі қудалайды, зиян етеді дейді. Мен соны үйден кетіп қалдым да. Айттым балама, сен 40-қа толасың сонан кейін түсінесіңдер. Ана нағашыңа қарасайшы дедім да біреуін. Қарашы нағашыңа. Не болды тағдырын? Көрпісің, ертең сол тағдыр сенің балаң ауысса қалай болады деп үндей алмай қалды. Сенің қарасаң балаң бар, ұлдарың бар ғой. Қарашы нағашы жұртыңа. А соны кім соны өшіреді дедім да. Енді оны аз сөз емес, бірақ осындай әрбір әке, әрбір атана, әрбір осы үлкен жасқа келгендер өздерің ұрпақтарыңа қараңдар өздерің. Өздерің мына тағдырларыңа қараңдар. Жеті атасын білу деген тек қана атын атау емес, жеті атадан келе жатқан мына тағдыр болады мінекей. Сол қайда кетті, қайда жоғалды мінекей. Соны түземей, соны ұмай, біз енді ұлт болып қаламыз, мен осы қазақ болып қаламын деген, біз қазір көбіміз осы жойыламыз. Көп қазір осыны пәленбайыптар, пәленшейіптер, ұлғай байларың бәрі, айналған нәсілдер азып жатыр, олардың бәрі өзіміз туысқан осылай жоғаламыз мінекей. Бұл тағдыр ойыншық емес. Алла тағала әлемде жоқ нәрсені осы білімдерді қазаққа ғана беріп жатыр ғой. Енді өтірік десеңіздер, осы біздің арамызға келіңіздер, зерттеңіздер, біз мыңдаған Алланың берген хикметін, соның сол амалға айналғанын осындай біз мына телеэкрандардан, арналардан баяндап, сол дәлелдеп беруге дайынбыз да.